Бес қаланың бірі Шымбай. Бүгін район шын мәнісінде рауажлануларға бет бұрмақта. Жаңа объектлер бой көтеріп, жолылар оңланып, абат мәнзілдердің қатары кеңейттірілмекте. Құрыс патламадан көре анық мысалар менен айтатығын болсақ, Нөкіс Шымбай тақта көпір 4R176 автомобиль жолының 58-ші километрінен 63-ші километрі аралығында реконструкция жұмыслары қызғын алып барылмақта. Жолың алдыңғы жағдайы 9 метр болған болса, реконструкция жұмыслары барысында 5 километр автомобиль жолын 4 полосаға кеңейту, яғни әрбір бөлегін 8 метр. Метрден екі тарифін 16 метрге кеңейту істері қызған жүргізіліп атыр. Сондай-ақ жолдың екі тарифіне ені 3 метрлік пиаталар жолы құрылып атыр. Бұрынғы жолымыз 9 метрлік ені болып, жол ремонт жағдайына келіп қалған еді. Ам бұрынғы жолымыздың екі тарифінде тротуарлар болған жоқ. Қазіргі жолымыздың ені 17 метр болып, жақсылдандыру үскінелері құрылып атыр. Екі тарифіне пиаталардың қауіпсіздік қарайды үшін, әзірмінгі жолдың оң тарифінде 3 метр тротуар, 2 метр велодорожкамыз бар. Велосипед айдаушылар үшін шеп тарапында 3 метр тротуарымыз бар. 58 километрден 29-500 метрге шегім аралығына бір тарапына 2 слой асфальтын істеп қойыппыз. Қазіргі мені көріп тұрғаныңыз, бірінші слой, бірінші слой асфальтын істеп жатырмыз. Техникаларымыз жеткілікті, тротуарларымыз асфальтқа дайын тұрды. Мына жолды болса, құдай қаласа, тротуарлардан істеп бастаймыз. Қадірет жұмыстарымызда жұмыс істеуші бұрын 16 адамымыз бар еді. Техника айдаушыларынан басқа ісшілер, шетелдерде жүрген пұқараларды, соларды жұмыспен тәмінлеу мақсатында 50 адам жұмысқа алып, қазір соларды жұмыспен тәмінлеп қойыппыз. Жолымыз бітсе, жолдың ені 17 метр болып, екі тарапымен әрекетлену болады. Осын төрт жерден светофор түседі. Айдаушыларымызға да жүдә қолайлықлар туғдырылады. Және бір мағлұмат. Жолдың бойына 16 дана заманауи бандырғы құру, түнгі жақтыландыру үшін 149 дана шырақлар орнату, атрапын абаданластыру сияқты жұмыстарды алып бару режелестірілген. Демек, бұл істердің сапалы жұмақлануы автомобильдердің қауіпсіз қатынауын тәмелеумен бірге районның келбетіне өзгеше жаңа көрік бағышлайды. Бұл істерде мақсат болса, адамлар үшін, шымбайлар үшін мүнәсіп тұрмыс шариятларын жарату.